Бір-бірін сыйлай білетін, бір-бірін тыңдай білетін, бір-бірін сіздеп тұратын, бір-бірін іздеп тұратын, бір-бірін қолдай алатын, бір-бірін қорғай алатын, бір-бірін мақтап жүретін, бір-бірін жақтап жүретін қазақты көргім келеді. Жақсылық үшін жарысқан, жамандықпенен алысқан, кең байтақ мына далада тұлпарын мініп шабысқан қазақты көргім келеді. Е Алла, осы Алла қаласа тамыры өңіп, әр жеген жемісін Аллах тағалам сауабын бере көр. Бер, альхамдулилля, 20 гектар бал болады. Бұл Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстанда жоқ жүзім бау, алма бау, алмұрт бау, қара өрік, сары өріктің үлкен бір бау бақшасы болады иншалла. Бұл Сарыағаш оқу орнына иншалла бір табыс қой енді иншалла. Медресенің жері Күстөсте Асарда, жамаат, жалпы жамаат Қазақстан түкпір-түкпірінен бар иншалла. Көп түкірсең көл дейді өзі. Қасындағы бауырларың да, деп айқайлап, давай, давай деп. Бәрі андай. Давай, давай деп. Міне, иә, альхамдулилля. Қаншама жүзімдерді егіп тастадық. Кетпейтін дәулет бер, сенің жолда қызмет қылатын ғұмыр, ұрпақ, мал, мүлік бер. Раббым, мына қыз емшек қыз түсі де біз ойлағаннан артығырақ, әлемге теңдессіз, ертең жүз мыңдаған шәкірттер оқитын, Раббым, оқу орны жатақханасымен болатын, Раббым, бау бақшаларымен адамдар таңданатын бір қайырлы мекенге қайырлысың, бірақ Аллаху акбар. Бәріңізге рахмет, жігіттер, машалла.